Баршаңызға қайырлы күн қыздар. Бүгін каналымызда осындай дәмді күздік салаттың жасалу жолын көрсететін боламын. Бұл салат өте оңай жасалынады. Тек қана көкөністерді турап банкеге сала салатын боламыз. Бізге керекті заттардың барлығын толық рецепті мен видеоның астында описанияда қалдыратын боламын. Видеоның соңына дейін тамашалап, маңызды жерлерін жіберіп алмау үшін соңына дейін көріңіздер. Және менің каналыма тіркелмеген жандар болса, подписаться деген қызыл батырманы басып тіркеле кетіңіздер. Бізге керегі 1,5 килограмм қызанақ, 1 килограмм қияр, 700 граммдай сәбіз және 100 грамм сарымсақ, 800 грамм болгар бұрышы тәттісінен және 800 грамм капустадан керек, және тұз, қант, аспирин, сұйық керек. Видеода толық көрсетілмеген. Енді осы көкөністердің барлығын жіңішкелеп турап дайындап алуымыз керек. 40 қабатты жіңішкелеп турап үлкенде ыдысымызға саламыз. Болгар бұрышында дәл солай етіп жіңішкелеп турап осы 40 қабаттың үстіне салатын боламыз. Және қиярларды осылай мен үлкендеу болғандықтан екіге ортасына бөліп жартылай етіп турап алдым. Егерде қиярлар жіңішке болатын болса, домалақ етіп турасаңыздар да болады. Қиярды қатты жіңішке емес, орташа қалыңдықта етіп тураңыздар. Өйткені ол тез езіліп кетеді, сондықтан жіңішке болмасын. Енді біз сарымсақты осылай жіңішкелеп жұқалап турап алатын боламыз. Оны да көкөністердің үстіне саламыз. Сәбізімізді осындай үкіштен өткізіп алатын боламыз. Егерде үкіш болмаған жағдайда қолдарыңызбен, пышақпен жіңішкелеп турап салсаңыздар да болады. Оны да осы көкөністердің үстіне салатын боламыз. Және ең соңында біз қызанақты тураймыз. Қызанақты қалыңдау етіп турағандарыңыз жөн, ол да езіліп кетеді, сондықтан жіңішкелемей осылай қалыңдай етіп турап алатын боламыз, дәл видеодағыдай. Қызанақты да көкөністердің үстіне салып, мінекей барлығын турап дайындап алдық. Енді осының үстіне мен 2 ас қасық қант саламын және 3 ас қасық қатты толтырмай тұз салатын боламын. Тұзды міндетті түрде дәміне қарай салыңыздар. Және осы салатымыздың көлемімен 5 литрға шақтап 5 аспирин салатын боламын. Осы мен көрсеткен ингредиенттерден жасасаңыз 5 литр салат шығатын болады. Мінекей 5 аспиринді осылай оқтаумен уатып алып, тез езілу үшін осылай ұнтақтап салғандарыңыз жөн. Барлығын салып болғаннан кейін жақсылап араластырамыз. Толықтай араласу керек. Жаңағы дәмдеуіштермен, аспириндермен толықтай араласқаннан кейін енді осының үстіне 200 граммдай қызып тұрған сұйық майды үстіне ыстықтай құятын боламыз. Майды құйғаннан кейін қолымызбен тағы да жақсылап араластырып алатын боламыз. Салатымыздың көлемі кішкене тағы да кішірейеді. Осы салатты енді біз 1,5 сағатқа қалдырып қоюымыз керек. Өзі асықпай сөлін шығару керек және көкөністері жұмсарып, көлемі азаяды. Мінекей жақсылап араластырып алдым. Осының үстіне осындай табақ қойып, жақсылап басып, қақпағын жауып қоятын боламыз. Осы 1,5 сағаттың ішінде мен банкілерді ас содасымен жуып, мантываркеде 10 минуттай булап алатын боламын. Және қақпақтарын 3 минуттай қайнатып алдым. Мінекей 1,5 сағат өтті. Салатымыздан осындай көп мөлшерде сөлі шықты. Енді осы дайындалған банкілерімізге салатымызды салып шығатын боламыз. Осылай кішкене қолымызбен нығыздап отырып салыңыздар. Бос орын қалмау керек, ішінде ауа қалмау керек. Осындай 1 литрлік банкілерден мен 5 банка барлығына бөліп салдым. Соңында осындай суы қалатын болады көкөністердің. Сол суын барлық банкілерге теңдей етіп бөліп, осылай қасықтың сабымен қозғап отырып, ешқандай ауа қалдырмай, осылай барлық суын барлық банкіге құйып шығатын боламыз.
Енді үлкендеу ыдысымызға, қазанға немесе осындай кастрюльге астына орамал төсеп, қалыңдау етіп банкілерімізді тізіп шығатын боламыз. Мен көлемі бірдей банкілерді бір қайнаттым, ал кішкене аласалау банкіні мен бөлек қайнатып алдым. Енді осының үстіне суық суды құйып, банкілердің қатты бойынан асып кетпесін, дәл осындай етіп құйып аламыз да қазанымыздың қайнағанын күтеміз. Қайнағаннан кейін 40 минуттай қайнататын боламыз. Мінекей 40 минут өтті. Банкілердің аузын жаппай қоятын болғанбыз жаңа қайнатқан кезде. Енді осы қайнап болғаннан кейін міне қақпақтарын жақсылап бұрап, ешқандай су ақпайтындай етіп, тексеріп, осылай домалатып, жақсылап жауып алатын боламыз банкілерімізді. Жақсы жабылғандың тексергеннен кейін бір түнге төңкеріп, жақсылап жылылап орап қоятын боламыз. Мінекей осындай дәмді қыстық салатымыз дайын болды. Сіздер де осылай жасап көріңіздер. Сіздермен болған Жұлдыз. Сау болыңыздар.